Қайырлы күн, құрметті достар! Қазақстандық шахматшылармен танысуды жалғастырамыз. Бүгінгі кейіпкеріміз Дәрмен Қанатұлы Сәдуақасов. 20 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында Азия чемпионы, 20 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында әлем чемпионы, АқШ, Индонезия, Югославия, Испания, Латвия, Дания, Украина елдерінде өткен халықаралық жарыстардың жеңімпазы. 5 дүркін Қазақстан чемпионы. Оның қарсыласы Василий Михайлович Иванчук. 90-шы, 2000-шы, 2010-шы жылдардағы үздік шахматшылардың бірі. Командалық әлем чемпионатының жеңімпазы, содан кейін Европа чемпионы, әлем чемпионатының финалисті, 4 дүркін олимпиада чемпионы. Содан кейін осы әлем чемпионы атағына үміткер. 2007 жылы Блиц чемпион, Блиц бойынша әлем чемпионы. 2016 жылы тез жылдам шахмат рапид бойынша әлем чемпионы. Енді атақ дардай Украина елінің ойыншысы. Енді партияға тікелей көшейік. Бұл партия самбо капта ойналды. 17 қазан 2003 жыл. Т4, АТФ6, С4, Е6, АТФ3, Б6, А3. Бұл жаңа үнді қорғанысы, соның ішіндегі Тигран Вартанович Петросянның варианты. Піл Б7, біз мына Е4, Д5-тегі торларды бақылауымыз керек. Бұл орталықтағы торлар. Ат С3. Енді мына жауынгерлер тоқтату үшін біз Д5 деп жүреміз. Д5 бөгет қоямыз, алдарына қоршау қоямыз, немесе бұғаттаймыз дейді ғой. Піл G5, піл E7, піл F6, піл F6. Бұл жерде айта кететін жайт, айырбастаған кезде сіздер ұмытпау керексіздер. Сіздің сол ойыншыңыз енді қайтып келмейді. Сол себепті айырбастауға ерекше көңіл бөліңіздер. Егер де бұған көңіл бөлмейтін болсаңыз, қарсыластың қолында керемет қару болуы мүмкін, сіздің қолыңызға жетпейтін. Сол себепті мына пілдің артықшылығы болашақта міндетті түрде білінеді. 7-7 және шабуылшысы. Ат С6, біз қорықпаймыз. Егер де ат Д5 болатын болса, ат Д4 деп жүрге болады, піл Д4 деп жүрге болады, ешқандай қиындығы жоқ. Василий Михайлович патшасын сарайға кіргізді. Д5-тегі жауынгерге шабуылшысы. Біз оны қорғаймыз. Ат, піл және уәзір. Бәлігі қорғап отыр. Ж4 түсініксіз жүрістердің бірі. Бұл жерде енді Е3 деп жүріп көрек, пілді шығару керек деген сияқты, мүмкін уәзірді А4-ке шақ деу керек па? Түсініксіз. Енді Ж4 тым артық кетіп қалған сияқты. Ж4 бұл жерде енді қаралар ешқандай қағидаларды бұзған жоқ, ережелерді. Сол себепті бұларды осылай ерсілі қасылы, мысалы, бет албатты шабуыл жасаудың ешқандай негізі жоқ. Ж6 қара пілдің арқасында осында жүрісті жасауға мүмкіндік бар. Қара піл осы қара торлардың бәрін бақылайды. H4, уәзір D6. Енді мүмкіндік болса, біріншіден ұзын жаққа да баруға болады, патшаңды сарайға кіргізуге болады, және қысқа жаққа. Бұл енді сондай өл ара дейді ғой, енді не анда жоқ, не мында жоқ жүрістердің бірі. Былай да көруге болады, былай да көруге болады. Е3 ондай мүмкіндік беріп тұрған жоқ. Көрдіңіз ғой, біз сынаққа кіріп шақ деп мына жауынгер жеп кеткіміз келеді, бірақ ондай мүмкіндік бермейді. Е3, А6. А6-ның ең басты мақсаты атты кіргізбеу және пілді кіргізбеу. H5, патшаны сарайға кіргіземіз. Піл 2, пілімізді алып тастаймыз. Енді болашақта мүмкін F жолында қимылдайтын болсақ, бізге піл кедергі жасайды. Кемемізді қоямыз. Енді болашақта B жолы ашылатын болса, мына кеме ұтымды болады және ақ патшаға шабуыл жасайды. Бұл енді рентген дейді ма, андасында сол айтып қояды. D2, C5 болды. Патшамыздың жағдайы жақсы, жауынгерлеріміз бірге, бәрі бірге, бәрі ойыншыларымыз іске қосылды. Енді қарсыластың жауынгерлеріне шабуыл жасаймыз. C4.
басты мақсатымыз қазір B5 деп жүру, A5 деп жүру, содан кейін B4 деп жүру, мына Ақпатшаның қоршауын толығымен бұзу жейді. Бұл жерде екі мүмкіндік бар. Бірінші H-пен жүруге, екінші F-пен жүруге. Егер де H-пен жейтін болсаңыздар, мына жол ашылып қалады да, болашақта кемесін, уәзірін, мысалы, алып келіп, екінші кемесін алып келіп, осы жерде жағдайлар қиындатады. Сол себепті Дәрмен Қанатұлы мына жауынгермен жейді. Өйткені F жолын ашады. Егер де бұлар мына H7-ге шабуыл жасаса, H6 деп емін-еркін қорғанады. E4. Егер де мына жауынгермен мына жауынгер жейтін болса, мына пілмен жек бітеді, шах дейді. Біздің жағдайымыз сонша емес болады. Сол себепті біз қарсыластың аумағына кіреміз. Енді мынау салбырап тұр. Салбырап тұрған сол себепті оған көмектесеміз. B5. E5. Қарсылас деген мына неге шабуыл жасап тұр. Біз бірақ одан қорықпаймыз. Мына жауынгер өте мықты жауынгерлердің қатарына кіреді. Өтетін жауынгер қорғаулы. Өтетін жауынгер. Енді мына піліміз біздің тіреліп тұр. Байқадыңыздар ғой. Сол себепті пілдің мәселесін шешуге тырысайық. Піл C8. Шабуыл жасады. Жабыламыз. Уәзір F5. Сіздер білесіздер. Мынау батарея екенін білесіздер. Кетті. Айырбастаймыз. Айырбастаймыз. Енді салбырап тұрған жауынгердің көзін жоямыз. Және қосымша. Мына кемеге шабуыл жасаймыз. Біз қашамыз. Кеттік. Ақырында осы жердегі бүкіл іс-әрекетімізді бастаймыз. Осы жердегі шабуыл жасаймыз. Орталықта ешқандай іс-әрекет жоқ. Сол себепті біз оң қапталда немесе уәзірдің қапталында қара ақтарға шабуыл жасаймыз. Олар бізді тоқтатуға тырысады. A4, піл H6. Мына батареяның ретін бұзу үшін біріншіден, екіншіден мына F2-дегі мысалы жауынгер жеп кету үшін. Мынау біздің батареямыз. Білесіздер сіздер. Жүрді, салбырап тұрған жауынгер жеп қойдық. Ол кемесін берді, чек қойдық. Енді ойынды тыныштандыру керек. Ойынды тыныштандыру керек. Біздің болашақ 2 өтетін жауынгеріміз бар. Оны тыныштандыру үшін біз деген уәзірлерді айырбастау керекпіз. Шах, жедік, жедік. Мына D4-тегі жауынгерге шабуыл жасады. Сонымен ақтардың 2 мықты нәрсесі бар. Ол мына жауынгер. Ол өтетін жауынгер және мына жауынгер өтетін жауынгер. Сол себепті біз деген осы мәселелерді тоқтату керекпіз. Алдына осы жауынгерлердің бөгет қою керекпіз. Ал өзіміздің жауынгерлерімізді алға қарай жылжыту керекпіз. Ұмытпасаңыздар, егер де менің бұрынғы видеоларымды қарасаңыздар, патшаның белсенділігі өте маңызды. Патша F7 қорғадық. Өзіміздің бір жауынгердің алдына бөгет қойдық. Мына жауынгердің алдына. Енді арға жалғастырамыз. Шабуыл жасадық. Мына жауынгер белсенді. Енді бұл аса қорқынышты емес. Атты 4, 7, 7 кірді. Енді мүмкіндік бар болса, біз кемемізге көмектесеміз. Атта 7, алып тастаймыз. Мүмкіндік бар болса, өзіміздің жауынгерімізді алға қарай жылжытамыз. Шабуыл. Жек қойдық. Алдыға. Кеттік. Білесіздер, жауынгерлер, байланған жауынгерлер, өтетін жауынгер, болашақтың уәзірі. Алдыға. Патшаның белсенділігі. Дәрмен Қанатұлы барлық нәрселер жүзеге асырып жатыр. Уәзірге айналдырды. Біз жек қойдық. Енді мына қорғанысты бұзу үшін, осы қорғанысты бұзу үшін біз комбинация пайдаланамыз. Кеме E2. Кеме E2. Және патшамызды. Осымен Василий Михайлович жеңілді. Екі соққа әдісі. Егер де ол бұл жақ кетіп қалса, біз жек қоямыз. Кетіп қалады. Және мына жауынгер болашақ уәзір болады. Осындай керемет партия. Менің видеоларыма лайк басып, пікір білдіріп атқандарыңызға үлкен рахмет. Бөлісіп, қазақ шахматын дамытуына өздеріңіздің үлестеріңіз қосып атқандарыңызға үлкен алғысымды білдіремін. Жарайды, жақсылықта кездесейік, сау, сәлемет болыңыздар.